Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Эфирсізгінде Еркебұлан Серікұлы алдымен аңдатпа. Ақтөбе маңындағы тұрғындар үреймен өмір сүреде, себебі электр желісі тірегі әбден ескіріп, апатты күйге түскен. Ақтаудағы үйлердің біріндегі жер түлейде жылу құбырлы жарылып, жер көкті су басты. Атышулы ЛРТ құрылысын аяқтау үшін тағы да қаржы керек. Көлік министрі келесі жылы жалпы құны 150 миллиард теңге сұрауды жоспарлап отыр. Бұл жайында министр Марат Қарабаев үкіметтегі баспасөз мәслихатында айтты. Астанада жеңіл рельсті көлік жобасының әзірленгеніне 15 жылдан астам уақыт болыпты. Басында бұл жолдың жалпы ұзындығы шамамен 60 шақырым болу керек еді. Кейін бұл жоба аясында қомақты қаржы жемқорлықтың жемтігіне еткен соң өзгеріс енгізілді. 2019 жылғы жобада ЛРТ желісінің ұзындығы 22 километрден аспады. Осы жолдың бойында әуежай Абу-Даби Плаза ауданындағы сол жағалауды жаңа нұрлы жол теміржол бекетімен байланыстыру керек еді. Алайда бұл да өзгерді. Алдағы 2 жылда ЛРТ құрылысы аяқталып, бірінші кезеңі бойынша 8 станция іске қосылады деп отыр көлік министрі. Бірақ жыр болған ЛРТ құрылысын аяқтау үшін келесі жылы тағы да қомақты қаржы қажет. Қарабаев оны толық аяқтауға 150 миллиард теңге сұраймыз дейді. Теперь на следующий год обсуждаем сумму бюджета. Келесі жылға тағы 45 миллиард теңге бөлу мәселесі талқыланып жатыр. Бұл қаражат құрылыс монтаж жұмысын жалғастыру үшін керек. Бүгінде құрылыста 1500 адам жұмыс істейді. Егер жұмыс көлемі ұлғайса, құрылыс командасы жүктелген міндетті орындаса, құрылыс монтаж жұмысының қарқынын үдете алсақ, онда тағы 150 миллиард теңге сұраймыз. Нысанның құрылысын аяқтауды 25-ші жылға жоспарлап отырмыз. Министрдің мәліметінше, биылдың өзінде ЛРТ құрылысына 52 миллиард теңге бөлінген. Бүгінде іргетас қазығын қағу 96%, негізгі тіректерді орнату шамамен 76% аяқталды. Құрама конструкцияны бір-біріне қосу жұмысы 82% бітіп тұр. Ал құрылысты толық аяқтау үшін 280 миллиард теңге қажет. ЛРТ жобасы халық арасында жемқорлықтың символы деп аталып кеткен. Елордалықтардың ашуын тудыратын бұл құрылыстың аяқталуын тағы да 2 жыл күтуге тура келеді. Оның өзінде бөлініп жатқан миллиардтар қолды болмай дұрыс жұмсалса. Президенттің өзі бұл сыбайлас жемқорлықтың есімін көп тұрған жоба деп бағалағанды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада. Елде қызылша өршіп тұр, 30 бала ауыр халде жатыр. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният Қазақстанда қызылшаның жұқтырудың 17 мыңнан аста дерегі тіркелгенін айтады. Оның 82% балалар. Үкімет отырысында премьер-министр құзырлы органдары мен әкімдіктерге қызылшаға қарсы екпе жасауды күшейтуді тапсырды. Қызылша өршіп барады. Үкіметте есеп берген еліміздің бас дәрігері Ажар Ғиниаттың айтуынша, қызылшамен ауырған науқастар үшін инфекциялық ауруханаларда 3,000-нан аса төсек орын ашылды. Стационарлық емделуге 2375 бала жатқызылды. Төсек орны осылайша 60%-ға жетті. Алматы, Шымкент қалалары мен Жамбыл, Түркістан облыстары қызылшамен тіркелген науқастар саны бойынша көш бастап тұр. Бүгінгі дерек бойынша республикада 17 мың адам қызылша жұқтырса, оның 82% балалар. Ал сол балалардың 83% қызылшаға қарсы вакцина алмағандар. Министр 30 бала жансақтау бөлімінде ауыр халде жатыр дейді. Емдеуге жатқызылғандардың ішінде 30 бала реанимация бөлімшелерінде ауыр жағдайда жатыр. Оның ішінде 1 жасқа дейінгі бала 15 бала бар. Өлім жітім тіркелген жоқ. Барлық қатаң жатқан балалардың денсаулығы министрліктің бақылауында. Министрдің көңіл қоншытпайтын есебін тыңдаған премьер-министр қызылшаға қарсы екпе жасау жұмысын күшейтуді жіті тапсырды. Себебі қызылша асқынып кетсе, балалардың денсаулығына аса қауіп төндіреді дейді ол. Вакцина алудан басқа мұндай қауіпті вируспен басқаша күресу мүмкін емес. Сондықтан екпе алуды күшейту қажет. Денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдіктер вакцина алудың қажеттілігі туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын күшейту керек. Барлық әкімдер вакцина алу мәселесін жеке бақылауда ұстап, денсаулық сақтау министрлігімен бірге жұмысты үйлестіру қажет. Ата-аналар баланың вакцина алған алмағанын өздері тіркелген емханадан біле алады. Ол жерде әрбір баланың вакцинация паспорты жүргізіледі, ал профилактикалық екпе күнтізбесіне сәйкес қызылшаға қарсы екпені 2 рет алады. Біріншісі балаға 1-1,5 жасында, ал ревакцинация 6 жаста жасалады. Қазақстанда қызылшаға қарсы жасалатын вакцина Үндістанда шығарылған. Дәрігерлер бұл екпені 2012 жылдан бері пайдаланып келеміз дейді. Қызылша ең алдымен жұқпалы ауру,
вирус негізінен ауа тамшылары арқылы таралады. Қызылшаның белгілері ретінде дене қызуы, тұмау, көздің қабынуы және жөтелді айтуға болады. Бұл ауру уақыт өткен сайын асқына түседі. Ауыз іші қабынып, ісініп, іш өтуі мүмкін. Ал 2 немесе 3 күннен кейін ауыздың шырышты қабығында тұздың жартысындай кішкентай ақтақтар көріне бастайды. Одан кейін 2 немесе 3 күн өткенде денесінде бөртпелер пайда болады. Денеге бөртпелер шыққаннан кейін баланың жағдайы әдетте жақсарады дейді мамандар. Ол 5 күннің ішінде шығып болады. Дәрігерлер бұл вирустан тек екпе арқылы ғана қорғана аламыз деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Астана мен Шымкентте бір топ тұлға заңсыз өндірілген алтыннан жасалған зергерлік бұйымдар сатқан. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Белгілі болғанда 2019 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін 5 күдікті Бестөбе кентінде қара іздеушілер заңсыз өндірген және қайта өңдеген алтынды сатып алумен айналысқан. Кейіннен алтын құймалары жолға қойылған арналар арқылы жеткізіліп, жер асты цехтарында белгілі сауда маркаларының есепке алынбаған зергерлік бұйымдары дайындалып, Астана мен Шымкент қалаларындағы сауда үйлерінде сатылған. Тенту барысында 35 миллион теңгеден астам сомаға 99,5% алтын бар 1 килограммнан астам алтын құйма және сатуға дайындалған 335 зергерлік бұйымдар тәркіленді. 2021 жылғы қаңтардан 2023 жылғы қазанға дейін күдіктілер арасындағы ақша айналымы 300 миллион теңгеден асты. Іс бойынша 5 адам күдікті деп танылып, оның үшеуіне қатысты қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қолданылды. Қылмыстық процесті кодекстің 201 бабына сәйкес, өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Ақтөбе облысында жан түршігерлік жол апатынан бір адам қаза тауып, үш адам ауруханаға жатқызылды. Апат Шұбарқұдық ойыл қобда Тұзтөбе тасжолының 225 шақырымында орын алды. Рено Дастер көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай қарсы бағытқа шығып кеткен, абырой болғанда қарама-қарсы қозғалыстағы көліктерге соқтығыспаған. Аталған жол-көлік оқиғасына қатысушылар, яғни барлығыда ойыл ауданы тұрғындары болып келеді. Құрметті Қабда ауданы тұрғындары мен қонақтары, ауа райын күрт өзгеруіне байланысты автокөлігіңізді қарап, өздеріңіз рөлге тұнған күйде отыруларын сұраймыз. Батыс Қазақстан облысында әйел кәмелетке толмаған қызын алдап, жезөкшелікке салған. Ведомство мәліметінше бойжеткен Оралдағы колледждердің бірінің екінші курс студенті. Деректерге сай 17 жастағы бойжеткенді өз анасы сатқан екен. 35 жастағы келіншек қызын 3 ай бойы жалдамалы пәтерлерде ер адамдарға апарған. Ол жарнаманы желіге салып, сол арқылы клиент тапқан. Весь доход присваивал себе. Тәртіп сақшылары жәбірленушіні туыстарына тапсырды, ал анасы 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Орал қаласында заңсыз құбыр қазғандар ұсталды. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің баспасөз қызметі мәліметкендей, оқиға 26 қараша күні Зачаганск кентіндегі Ревунок кафесі маңында болған. Белгісіз біреулер орман аумағында жер қазу жұмыстарын жүргізіп, болат тұрбаларды алумен айналысқан. Аталмыш тұрбалар батыс су арнасы теңгерімінде нөмірі 1 кәріз сорғы станциясынан шығатын резервтік кәріз коллекторының тұрбалары. Жұмыстар кәсіпорынның келісімінсіз жүргізілген, оған қоса көп терек бөлінген. Күдіктілер қылмыс үстінде қолға түсті делінген ақпаратта. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі осы оқиға бойынша 2 күдіктінің ұсталғанын жеткізді. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабы 2 бөлігіне сәйкес, яғни адамдар тобының өзара сөз байланысуымен жасалған ұрлық фактісі бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл бап бойынша айыпты деп таңылған адам мүлкі тәркіленіп, 3000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, немесе сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, немесе 1200 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге, немесе сол мерзімге бас бостандығын айыруға жазаланады. Жалғастырамыз. Ақтөбе маңындағы тұрғындар үреймен өмір сүруде. Себебі электр желісі тірегі әбден ескіріп, апатты күйге түскен. Кез келген уақытта тұрғын үйлерге құлап кетуі мүмкін. Жергілікті билік бұл жағдайда шешуді қашан қолға алмақ? Айдос Мәлігұл айтады. Бұл Ақтөбеден 20 шақырым жерде орналасқан Кеңес Нокин атындағы елді мекен. Ауыл көшелеріндегі электр тіректері жарылған, бетон конструкциялары елдің көз алдында қирап жатыр. Тұрғындар тіректері құлап кетіп, қайғылы жағдай орын алуы мүмкін деп қорқады. Электр бағандары 2012 жылы қойылды, барлығы дерлік жарылып тұр қақ ортасынан. Ертең күні біреуі құлайтын болса, бір-бірін тартып бәрін құлатады. Бүкіл ауыл, міне мына жерде көріп тұрсыздар, мектептер, міне әлеуметтік мекеме, барлығы жарықсыз қалады.
Барлық тректерде терең жарықтар пайда болыпты. Бұл ертеме кешпе құлайтын бағана. Жарылып тұр, мынау немесе қарамсам, мынау бір байхауста бір адамның кетіп барған адамның үстіне құласа, түкім арасында ашықтығын көрдіңіздер ғой, мынадан басқа не күтуге болады? Мынау бір күні құлайды міне, ол күтіп тұрмайды ғой. Мына қыстан енді Құдай біледі қалай шығатынын біз, тіпті мынау масқара енді. Шенеуніктер бағаналарды апатты деп таныды, алайда оларды бюджеттік ақшаға орнатқан компаниядан сұрау нәтиже бермейді. Өткені кепілдік мерзімі аяқталды. Бірақ әкімдік сендіргендей, барлық қауіпті конструкциялар кезең-кезеңімен жаңаларына ауыстырылады. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің күтіп ұстауға энергосистема жауапкершілікті серіктестігіне берген. Ол жерде мамандар барып тексерді, 43 бағана ауыстыруды қажет етеді екен. Осы алдағы қараша айында осы жұмыстар жүргізіледі. Қазір қажетті материалдары, құрал-жабдықтары сатып алынып жатыр. Мамандардың айтуынша, мұндай жағдайға өндірушілердің немқұрайлылығы себеп. Бірақ қандай да бір себептермен техникалық қадағалау жобаны жүзеге асыру кезінде сапасыз жұмыстың белгісін таппапты. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбеден. Ал Ақтаудағы үйлердің бірінде жертөледе жылу құбыры жарылып, жер көкті су басты. Пәтерлердің де іші оңып тұрған жоқ, бұрыштары көктеп, сыз тартып тұр. Шиеттей балашағаға салқын тиіп, көк жөтел болуға айналыпты. Ал жауапты мекеме өкілі олқылықты жою үшін арнайы бригада жұмыс жасап жатқанын айтады. Тұрғындардың шағымын тыңдап қайтқан әріптесім Жасұлан Мұқан тарқатсын. Бұл екінші шағын ауданы 72 үйдің тұрғындары. Барлығының шағымы бір, жылу жоқ. Себебі жертөледе құбыр жарылып, істен шыққан. Ең сорақысы жауапты мекеме қызметкерлері 4 күн бойы ыстық суды тоқтатпапты. Салдарынан үйдің іргетасына зақым келтірілген, сөгіліп тұр. Онсыз да сыз тартып тұрған пәтеріміз көктеп кететін болды, дейді шағым айтушылар. Үйдің сиқы мынау. Ескі үйдің қабырғалары бұрыннан жарылып тұр екен. Енді жертөледе болған апат жарықтарды көбейтіп жібереме деп алаңдайды ашынған жұрт. Айдың күннің аманында үйдің төбесі опырылып түсіп, үйінде астында қаламыз ба деген үреймен жүрміз, дейді олар. Мои дети, они говорят: "Господи, мама, когда это закончится? Невозможно дышать". Балаларым үреймен жүреді. Бұл мәселенің бәрі қашан аяқталады деп сұрайды. Көктеп кеткеннің салдарынан пәтердің ішінде тыныс алу мүмкін емес. Үй әбден тозған. Әкімдіктен көмек сұраймыз. Балаларымыз үшін алаңдаймыз. Ал Каспий жылу су арнасы кәсіпорны осы апаттың кесірінен шағын ауданның жартысын жылусыз қалдырғандарын айтады. Себебі апат әр жерден болған көрінеді. Ал мына үйдегі жылу құбырын жаңасына ауыстырыпты. Текущий порывы ежедневно бывает, но в свое время... Мұндай апаттар қала бойынша жиі болатыны рас, себебі құбырлар әбден тозған. Апатты болған жерге бізде арнайы бригадалар бар, соларды жібереміз. Шама келгенше тез арада жөндеуге тырысамыз. Мамандар ақауды ретке келтіруге уәдені үйіп төкті. Ал тұрғындар мына бақытпен жүре берсе, қылышын сүйреткен қақаған қысты бүрсен қағып отырмасақ болар еді деп уайымдайды. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы мен табиғатты қорғау полициясы бөлімінің қызметкерлері заңсыз аңшылықпен айналысқан тұлғаларды анықтады. Қарашаның 18-і күні браконьер жедел алдын алу іс-шарасы барысында қала жанындағы Бортау ауданы аумағындағы Романтика турбазасының қасынан 55 жасар жүргізушінің басқаруындағы Honda CRV автокөлігі және 42 жасар Алматы қаласының тұрғынының басқаруындағы Toyota Prado маркалы автокөлік тоқтатылады. Қастарында тағы 3 жолаушы болады. Тексеру барысында Honda CRV автокөлігінің жүк салғышынан 2 еліктің төшкесі табылған. Сондай ақ 4 тегі сұңғылы қару мен оқ дәрілер, аңшылық пышақ, дүрбі, дальнометр, рация тәркіленді. Аталған факті негізінде шағын полиция бөлімінің қызметкерлері Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337 бабы 1 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексеру жұмыстарын жүргізуде. Ағымдағы жылғы 27-29 қараша аралығында Батыс Қазақстан облысы аумағында мал ұрлығына қатысы бар адамдарды анықтауға және оларды ұстауға, қылмыстық жауапкершілікке тартуға бағытталған мал ұрлығы жедел алдын алу іс-шарасы өтті. Аталған іс-шара барысында 2 факті тіркелді, 12-і де ашылды, сондай-ақ бұрын жасалған 2 факті де ашылған болатын. Құқықтық тәртіп республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы барысында бір аптада аймақта 121 қылмыс тіркелді. Және өткен жылдардағы 30 қылмыс ашылып, алып жүруге тыйым салынған заттар мен
16 адам ұсталды. Оның ішінде бір тұрғыннан суық қару ретінде саналатын кастет 16 дана қару тәркіленді. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі хабарлағандай, криминалдық полиция қызметкерлерімен іздеуде жүрген 4 қылмыскер ұсталды. Тәртіп сақшылары 8 күн ішінде 3066 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтады. Бұл шара одан әрі жалғасады. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасы барысында ұсақ бұзақылық бойынша 204, қоғамдық орында мас күйде болу немесе спирттік ішімдік ішкен 232, жаяу жүргіншілердің немесе жол жүрісіне өзге де қатысушылардың жол жүрісі қағидаларын бұзған үшін 454, көлік құралын алкогольдік мас күйде басқарған үшін 39 тұлғаға хаттама толтырылды. Сондай уақытша бейімдеу және детоксикация орталығына қоғамдық орындарда мас күйінде жүрген 214 азамат жеткізілді. Орал қаласының тұрғыны Сақып Жамал Дүйсәлиева дәрігерлердің салғырттығынан қызының болашағына балта шабылғанын айтып редакциямызға хабарласты. Ананың айтуынша 32 жастағы қызына түсік жасау кезінде ақ халатты жандар алғашқы көмек көрсеткен. Ем шараның дұрыс жасалмауы салдарынан енді ол сәби сүйе алмайды. Ашынған ананың жанайқайын әріптесім тыңдап қайтты. Бұл Айгерім Дүйсәлиеваға 15 жылдан кейін ана болу мүмкіндігі туған. Жасанды ұрықтандыру тәсілі арқылы жатырына жан бітіп, жүктілігі ойдағыдай басталыпты. Бұл қуанышымыз ұзаққа созылмады, дейді анасы Сақып Жамал Дүйсәлиева. Жүктіліктің үшінші айында Айгерім өзін жайсыз сезініп қансырап, шақыртуға келген жедел жәрдем бригадасы жеке клиниканың мамандарына табыстаған. Бұл әрекет бірнеше мәрте қайталаныпты. Науқастың дене қызуы түспей нашарлай бастағанда барып, анасы алғашқы медициналық көмектің дұрыс жасалмағанын байқады. Бүгінде Айгерім ана болу бақытынан бір жол айырылып қана қоймай, обыр дертімен күресуде. Асқынған дерт өкпені де зақымдаған. Амалы таусылған отбасы Корея, Түркия мемлекетінің онколог дәрігерлерінен кеңес алған. Шетелдік мамандар сәтсіз ота жасалғанын айтыпты. Чистка жасады. Вот соғысы дұрыс жасамаған. Қалай солай жасаған. Қызым келді, бір күн өткесін шығарып жіберді. Үйге келді, қызу түспейді, қатымға ауырып, приступ ішінен деген. Сосын мен қабарластым қайта, бұл неге приступ болып тұр дегенімде, ол солай болады, бара кетеді деді. Енді докторлар сөйдеп айтқасын, біз сендік. Где-то бір 3 күн, 4 күн өткеннен кейін арасы приступ ұстап, біз қайта скорый шақырдық. Қайта скорый шақырғанымызда жаңағы тағыда жыды келді. Сақып Жамал Дүйсәлиеваның әділдігі іздеп тиісті органдардың табалдырығын тоздырғанына бірнеше айдың жүзі болды. Қызының жанын араша болудың орнына болашағына балта шапқан дәрігерлер жазаланып, материалдық, моральдық шығын өтелуі тиіс екенін айтады. Менің талабым осы мындағы жаңағы ат аталған Истаев Алик, мына жыты больницадағы заведующий гинеколог, жаңағы бірінші жасаған Абдуллаева Елена Викторовна, сосын Ләззат Мұратқызы, осыларды жұмыстан шығарып, кәдімгі деген заң болса, кәдімгі қатаң заң жазаланып, сосын менің қызымның мінекей қазір деген өміріне балта шауып отыр ғой, арты не болып кетті уже. Ол қансыраған кезде, ол кезде уже олар гормональный дәріні беріп, ана басында уже ода опықыл болған. Олар соны қанша бір түсті, екі түсті, жыды больницаға 5 рет түскен екен, 5 рет түскеннің ішінде олар ең болмағанда бір расследование өткізбей тұр ғой. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметкері Сақып Жамал Дүйсәлиеваның арызы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі, медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментіне жолданғанын мәлімдеді. Өз кезегінде департамент өкілдері биыл тұрғындардан келген талап арыздар санының артуына байланысты өтініш қаралып жатқанын айтты. Облыста медициналық ұйымдардың қызметі мен мамандар жұмысына байланысты 370 арыз түскен. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 70 арызға көп. Арыз иесіне желтоқсанның ортасында жауап қайтарамыз, деді департамент басшысының орынбасары. 15 декабрьде біз оларға ответ береміз. О, кісіге ұнай ма, ұнамай ма, біз деген бізде істейтін тек специалистер ғой. Оны тексеретін бұски специалистер. Мысалы, онкология болса, онколог тексереді, хирург болса, хирург тексереді. Сон олар деген независим эксперттер ба, сарапшалар. Олар деген өзің заключениесін береді. Біз сонымен арқылы бізде деген решение шығарамыз. Айгерімге ем-дом жүргізген жеке клиника дәрігерлері оның өмірі қыл үстінде
болғанын айтады. Жүктілік кезінде пайда болған хорион эпителиома дертінің асқынуына байланысты жатыр алынып тасталған. Ота жасалмаған жағдайда қан тоқтамай, науқастың беті берік қарамас еді дейді. Баласы үшін шырылдап жүрген ана жауапты органдардың әділ шешім шығаратынына күмәнмен қарайды. Амалсыз жыл аяғына дейін мамандардың шешімін күтуге мәжбүр. Айгерім Дүсәлиева денсаулығына байланысты түсірілім тобымен сұхбаттасудан бас тартты. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда 3 балабақша пайдалануға берілді. Әр қайсысы 290 балаға арналған. Ғимараттар осы заманға соңғы технологиямен жабдықталған. Осылайша 900-ге тарта бүлдіршін енді алаңсыз мектепке дейінгі тәрбие алатын болады. Жалпы жыл аяғына дейін тағы 6 балабақшаның құрылысы аяқталады. Береке ықшам ауданы жыл санап өсіп келеді. 20 мыңға тарта тұрғыны бар аумақта негізінен жас отбасылар қоныстанған. Осы күнге дейін ықшам ауданда балабақша мәселесі өзекті болатын. Жаңа ғимараттың ашылуында облыс әкімі Серік Шапкенов бүлдіршіндерді жаңа бақшаның ашылуымен құттықтап тәрбиешілерге сәттілік тіледі. Осындай балабақшалар Нұрсая ықшам ауданында да пайдалануға берілді. Өзім 3 баланың анасымын. Соның екеуі біз тұратын Нұрсая шағын ауданынан ашылғанына біз атана ретінде өте қуаныштымыз. Бүгін ашылып жатырған балабақша маған ұнады. Ішінің барлығы жап-жарық, жылы, балаларға ыңғайлы форматта заманауи үлгіде жасақталған. 700 мыңға тарта тұрғыны бар облыс үшін балабақша мәселесі әлі де күрделі. Бүгінде 17 мыңнан астам бала кезекте тұр. Осы оқулықтың орнын толтыру мақсатында жергілікті билік биылғы жылдың аяғына дейін 2600 бүлдіршінді балабақшамен қамтуды жоспарлап отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы арнайы тапсырма беріп, еліміздің түкпір-түкпірінде балдарға жағдай жасау, тиісті деңгейде тәрбие алуына осындай балабақшаларымыз бен мектептеріміз салынып келеді. Бала деген біздің болашағымыз. Ертеңгі қоғам ол осы қазіргі кішкентай біздің бүлдіршінімізден басталады. Алдағы 5 жылда Атырауда 40-қа жуық балабақша салынуы тиіс, оның 5-еуінің құрылысы басталды. Осылайша 2027 жылға қарай облыстағы балабақша мәселесі түбегейлі шешілмек. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42 Атыраудан. Оралдағы хайуанаттар бағы қыс мезгілінде оқушылар мен табиғат қорғаушыларын қабылдауға дайын. Бұл туралы облыстық экологиялық, биологиялық орталық мамандары хабарлады. Жануарларға арналған жем-шөп дайындау жұмыстары аяқталып, зообақты мекендеушілер қысқы орынжайға көшілген. Қысқы бақтың тыныс-тіршілігімен әріптесім Айым Сүлейменова танысып қайтты. Облыстық экологиялық биологиялық орталық 2008 жылға дейін жас натуралистер станциясы деп аталып келген. Атауы өзгерсе де қызметі қоршаған ортаны қорғауға бағытталған. Орталықтағы зообақта 260-тан астам жануар мен өсімдіктің 90 түрі кездеседі. Табиғатты мекен етушілердің саны жыл санап артуда. Мекеме өкілінің айтуынша жануарлар саны жомарт жандар сыйға тартқан аң құстармен артып отыр. Облыстық экологиялық биологиялық орталықтың зообағы оқу базасы қызметін атқарады. Мұнда жас экологтар мен ветеринар мамандардың практикалық жұмыс жасауына мүмкіндік жасалған. Әсіресе жазда балалар мен мұғалімдердің қарасы қалың. Оқушылар жеміс-жидек теріп, хайуанаттарға ат қойып, өз қолдарымен тамақтандырады. Областной экологи биологический. Мектеп колледждермен меморандум жасалды. Болашақ мамандар өсімдіктермен зерттеу жүргізеді. Агроном өсімдіктің ауарайына бейімделуін, түрлерін ажырату, күтіп баптау жұмыстарын бақылайды. Оқушыларға жануарлар әлемімен танысу қызығырақ. Олардың орынжайын тазалау, тамақтандыру сынды жұмыстарға мән береді. Өйткені теориялық біліммен сабақ үстінде танысады. Биыл зообақ қысқа алдын ала қамданған. Қоймада күзгі өнімдер мен жем-шөптің мол қоры жинақтаулы. Жан-жануарлар қысқа орынға көшірілген. Орталық салқын ауарайына қарамастан табиғат қорғаушыларды қабылдауға дайын. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ел күткен ерекше кеш. Атамекен камералық хорының «Бір жан, бір дем, бір әуен» атты алғашқы концерті өтті. Ерекше бағыттағы кеш лық тола залдағы көрерменнің көңілінен шықты. Терең сай,
Аталмыш камералық хор 2021 жылы жастар шығармашылығы орталығы Атамекен өнер ордасының жанынан құрылды. Құрамында кәсіби әнші солистер және музыкалық театр актерлері бар. Бүгінгі концерт ұжым үшін маңызды болмақ. Өйткені бұл камералық хордың алғашқы есептік концерті. Отчетный концерт. Бүгін біз Атамекен камералық хоры алғашқы есептік концертімізді беріп отырмыз. Осы үш жыл ішінде бірнеше жерде өз нөмірімізді қойдық. Көрермен жыл қабылдап жатыр. Қуаныштымыз. Әлі талай биік белесті бағындырамыз. Атамекен камералық хорының есеп беру концерті өткелі жатыр. Репертуарда қазақша, орысша және шетелше ән шырғалады. Құрылғанына үш жыл болса да, хор ұжымы қаламызда көптеген мәдени көпшілік шаралардың сәнін кіргізіп жүр. Камералық хор Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының ұйымдастыруымен өткен «Жұбановтар әуені 2022» халықаралық хор музыкасы фестивалінде дипломант атағына ие болды. Бүгінгі бағдарламада хор репертуарында енген отандық шетелдік композиторлардың шығармалары көрерменнің көңілінен шықты. Бүгінгі камералық концертке отбасымызбен келдік. Осындай концерттерді көбірек болғаны бізге жақсы. Рухани байлып, сергіп қаламыз. Балалардың дамуына, ой өрісін айналан тануына жақсы көмектеседі дейді. Жай әншейін концерттерден көрі осындай камералық оркестр сияқты әртүрлі симфонияларды тыңдап уақыт өткізген пайдалы деп ойлаймын. Халық әндерінен бастап классикалық шығармаларды қамтыған концерттік бағдарлама қанықты, мазмұнды шықты. Мұндай жанрдағы әндер мен әуендерді күнде ести бермейтіндіктен тыңдаушылар да ерекше әсерде болды. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Алани печеньесі бүкіл Қазақстан бойынша тұтынушылардың жүрегін жаулауда. Оралдық кәсіпкер туындаған барлық қиындықтарға қарамастан 5 жылдан астам уақыт бойы балалық шақтың дәмін біздің есімізге қайта салып жүр. Алани өнімінің артықшылығын тілші біліп қайтты. Балалық кезден таныздам, Алани печеньелерін өндірушілері дәл осына мақсат етеді. Вафлидің балғындығы мен дәмі Орал, Атырау, Ақтау, Ақтөбе қалаларында, тіпті оңтүстік Астана, Алматыда да өз тұтынушыларын қуантуда. Ал дәл өсі өнімді не ерекшелейді? Артықшылығы ол ең алдымен сапасында, жұмсақтығында. Және химиясы тавар. Өйткені Алани печеньелеріне химия қосылмайды. Ол химия дегеніміз ол сақтау мерзімін 6 айға ұзартады, сақтау мерзімін 3 айға ұзартады, бізде сақтау мерзімін тек қана 1 ай. Артықшылығы сода. И ылғи жұмсақ күйінде аласыз. Жоғары сапалы өнімді қамтамасыз ету үшін өндірістің әр кезеңі бақыланады. Сіз осы жұмсақ вафлидің дәмін көргенде ең қызық балалық шаққа қайта оралғандай боласыз. Алани печеньесі нарықты жаулап қана қоймай, біздің өміріміздегі ең әдемі естеліктерін еске түсіреді. Табиғилығы мен балғындығы мен Алани печеньесі біздің жүрегімізді қуанышпен естеліктерге толтырып, ең жақсы нәрселер қарапайым және дәмді болатынын дәлелдей түседі. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де жаңалықтарда tdk42.kz немесе әлеуметтік желілерден біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа қысымы. Сондай-ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктермен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісімен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50 75 64, 8 747 590 33 47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.